Солтүстік Қазақстан облысында 70 ауылдық округ пен бір аудандық маңызы бар қала әкімін сайлау басталды. Үміткерлердің саны 218 адам, соның 12-сі Мамлют ауданында тіркелген. Сайлау учаскесінің ашылуында болған әріптесім Майгүл Сейілбек баяндасын. Тәуелсіз Қазақстан тарихында ауыл әкімдерін алғашқы рет халық сайлайды. Бұл ел үшін маңызды оқиға. Солтүстік Қазақстан облысының 13 ауданының тұрғындары бүгінгі күнді 70 ауылдық округпен бір қаланың әкімін таңдайтын болады. Дәл қазір біз Мамлют қаласында орналасқан нөмірі 324-ші сайлау учаскесіндеміз. Бұл сайлау учаскесінде 1610 адам тіркелген, солардың бесеуі бүгін алғашқы рет өз таңдауларын жасайтын болады. Сайлау учаскесінде барлық санитарлық талаптар сақталған. Сайлаушылардың есік алдында дене қызуы тексеріліп, медициналық маскамен бір реттік қолға беріледі. Тіпті еліміздегі жағдай ескеріліп, арнайы медициналық кабинетте жабдықталған. Егер келушілердің бірі өзін нашар сезінсе, дәрігер көмегіне жүгіне алады. Таңғы 7-ден бастап дауыс беруге келген тұрғындарында қарасы қалын болды. 18-ге қаңтар айында толған Кристина Нажмутдинованың бірінші рет сайлауға қатысуы. Дауыс беруге ол өз отбасымен бірге келген. Бойжеткен замандастарын да маңызды іс-шараға бей-жай қарамауға шақырды. Ощущение какое-то счастье. Мен Мамлют қаласында туып өстім. Туған жерімнің өсіп өркендегенін қалаймын. Менің ойымша, өз әкімімізді сайлай алатынымыз үлкен бақыт. Біздің тұрмысымыз тікелей олардың жұмысына байланысты ғой. Жақсы жағдай жасалу үшін сол жұмысты атқаратын әкімді сайлаймыз. Отбасымыз бен үміткерлердің барлығымен кездесіп, олардың сайлау алды бағдарламаларымен таныстық. Әрине, жоспарлары жақсы. Кім жеңсе де халыққа берген уәделерін ұмытпай орындаса екен дейміз. Жалпы Мамлютка қаласына әкім болуға бір үміткер Нұр Отан партиясынан қалған екеуі өзін өзі ұсынғандар. Мәселен, Екатерина Мұстафина үш кандидаттың да сайлау алды бағдарламасымен жақсы таныс. Мектепте еден жуушы болып жұмыс істейтін келіншек Мамлюткада 20 жылға жуық уақыт бойы тұрып келеді. Сол себепті мұндағы адамдардың тұрмыс-тіршілігі мен проблемаларын жақсы біледі. Әйелдің сөзінше, жаңа сайланған әкім ең алдымен қала ішілік, жол және су мәселесіне басты назар аударуы тиіс. Я сегодня впервые пришла на выборы акима. Қала әкімін өзіміз сайлай алатынымызға қатты қуаныштымыз. Мұндай мүмкіндік күнде беріле бермейді. Барлық сайлаушыларды осы науқанға қатысуға, кемел болашағымызды таңдауға атсалысуға шақырамын. Жалпы қаламыз жылдан жылға көркейіп келеді. Сонда да әлі де шешілуі тиіс мәселелер баршылық. Мәселен, кей көшелерде жолдың сапасы нашар. Оларды жөндесек дейміз. Конституциялық құқығын пайдаланып, сайлау учаскесіне таңсәріден келіп дауыс бергендердің бірі Василий Целуйко. 55 жылдан бері Мамлютка қаласында тұратын қария жастар үшін қолайлы жағдай жасалса екен дейді. Себебі болашақ солардың қолында. Избирательный. Ең алдымен жерлестерімді бүгінгі мейраммен құттықтағым келеді. Бұрын әкімді аудандық мәслихат депутаттары тағайындаса, бүгін халық өз әкімін өзі сайлайды. Бұл өте жақсы. Әрине, бұған дейін қаламызда бірқатар шаруа тындырылды. Алайда мұнымен тоқтауға болмайды. Керісінше, осы жаққа жастардың келіп тұрақтау үшін жағдай жасау керек деп есептеп, осылайша ғана Мамлютка әрі қарай өсіп көркейе бермек. Бірінші мектеп гимназиясында орналасқан 324-ші сайлау учаскесіне таңғы сағат 7-ден кешкі 20:00-ге дейін 1610 сайлаушы келіп дауыс бермек. Учаскелік сайлау комиссиясының төрағасы Ғалихан Берекбаевтың сөзінше, әсіресе зейнеткерлер мен жастар өте белсенді. Біздің сайлау учаскесінде 1610 сайлаушы бар. Олар бәрі білет, қашан қайда жұмыс істейтін. Сағат 7-ден, таңертеңгі 7-ден 28 кешкі 8-ге дейін сайлау өтеді. Біз сенеміз, халық келеді деп. Сайлауға бәріміз дайындық жасадық. Бұдан бөлек аудан бойынша 154, ал қалада 116 адам денсаулығына байланысты үйлерінде дауыс береді. Солардың қатарында Камалетдиновтар отбасы да бар. 80-нің сеңгіріне шыққан ерлі зайыпты тыл еңбеккерлері. Сол себепті бұл жандарға көрсетілетін құрмет те ерекше. Народ выбирает. Голосуем. Халқы әкім таңдау құқығы берілгені өте жақсы. Осылайша заманауи әрі бәсекелестікке қабілетті мемлекет құрудың жаңа баспалдағын аттаймыз деген ойдамын. Құдайға шүкір, біз бүгінгі күнге дейін тек жақсылық көрдік. Енді қартайғанда бір ғана өтінішім бар. Үйімнің алдындағы терек ағашын кесіп берсе екен деймін. Надеемся, что они будут добросовестны. Өміріміз өте жақсы. Енді жағдай жастарға жасалса екен. Осылар осында қалып, тамырларын тереңге жайса дейміз. Жалпы Мамлют ауданында үш ауылдық округ әкімі және бір қала әкімі сайланады. Ауданда барлығы 10 сайлау учаскесі жұмыс істеп жатыр. Оның төртеуі Мамлютка қаласында. Бұл жерлерде 7000-ға жуық сайлаушы дауыс береді. Большой процент избирателей приходится на город Мамлютка. Сайлаушылардың ең көбі, яғни 5366 адам Мамлют қаласына тіркелген. Әкім
әкім болуға 12 адам үміткер. Соның 4-і Нұр Отан партиясынан, және 8-і өзін-өзі ұсынғандар. Бүгінгі науқанға аудан тұрғындары 100% қатысады деген үміттеміз. Ал бұл нөмірі 325-ші сайлау учаскесі. Мұнда 1019 сайлаушы келіп өз таңдауларын жасайды. Алғашқы 2 сағат ішінде келушілер саны 20%-ді құрады. Погоденка дорога. Сайлауға қатысуымыз қажет. Бұл біздің конституциялық құқығымыз. Біздің мойнымызға жүктелген жүк ауыр. Біздің басты міндетіміз парасатты, әділ, іскер әрі патриот азаматты таңдау. Сайлаудың әділ әрі ашық өтуін әр учаскедегі байқаушылар назарда ұстап отыр. Олар таңғы сағат 7-ден сайлау учаскесі ресми жабылғанға дейін қадағалайтын болады. Люди приходят у нас с самого утра голосовать. Ауыл тұрғындары кешкі сағат 8-ге дейін өз таңдауын жасай алады. Алдын ала қорытынды сағат 22:00-де белгілі болмақ. Майгүл Сейілбек, Райынбек Биғожаев, арнайы шығарылым үшін.